Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Атырау KZ. Иә, достар, мен Ютубқа қайта оралдым бүгіннен бастап. Қысқасы, достар, бүгін видео көп шықпағандықтан, бүгін мен сіздерге FIFA Mobile'дан видео түсіремін деп шештім. Бүгін мен сіздерге қысқа қысқа да нұсқа FIFA Mobile'дан монеталарды қалай тез көтеру керектігін үйретемін. Серьезно? Наши деньги? На, серьезно. Көріп отырғандарыңыздай, менде 10 миллион монета бар. Мен оны қайдан алдым? Вот сұрақ. Қысқасы, мен дейтін рынокқа кірдім. Рынокқа кірдім де, поискті ашасыздар және общий рейтинг минимум, жоқ, 40 емес, 40 емес, ей, не қосып жібердің? Так, минимум 80 және цена выкуп, міндетті түрде выкупқа 200 мың. Жақсы, 230 мың. 230 мың деп жазамыз. Дәл осы жерде сіздерге осындай адамдарды көрсетеді. Менде «продано» деп тұр, сіздерде «продано» шықпайтын болар. Егер дәл осылай «продано» деп шығып тұрса, барлығы 1-2 минуттан кейін «обновить» дегенді басасыздар. Міне, міне, мына кнопканы. Соны басқанда, қысқасы, мынау обновить етіледі де, адамдар тауып беретін болады сіздерге. Менде барлығы сатылып кетіпті. Қысқасы, достар, мынаның барлығын 200 мың, кем дегенде сізде 2 миллион 500 мың монета болу керек немесе 2 миллион монета. Мен өз басым 2 миллион монета құрттым 80 рейтингілерден. 2 миллион деппін ғой, 2 миллион 200 мың ба, 2 миллион, сондай 2 миллионнан жоғары құрттым. 11 адам алдым. 11 адам аласыздар міндетті түрде 80 рейтинг, 81 рейтингтерден, осындай 200 мыңнан тұратындарды. Сосын ары қарай не істейтіндеріңізді көрсетемін. Так, событияға кіреміз. Міндетті түрде 11 адам алдыңыздар, оны птичка қойып қоясыздар. Бір біріне ұқсамау керек адамдар. Бір біріне ұқсаса, ол салынбай қалады. Кумирға кіреміз. Кумирдан мен, мысалы, кімді орындадым бұл жерде? Так, мен Неста мен Бланкты орындадым, мысалы. Жақсы, Вандерсарды таңдайық. Вандерсар, просмотр испытания. Және бұл жерде бағанағы 80-81 рейтингілерді сала бересіздер кезекпен толтырып. Бір біріне ұқсамау керек адамдар. Және «отправить» деген басасыздар, бағана сатып алған адамдарды жібересіздер. Сіздерде минус 2 миллион ақ монета кетіп қалады минусы, ал плюс 2 миллион 500 мың болып қайтады. Сіздер 2 миллион құрттыңыздар деп, 500 мың еще үстіне қосып пайда көріп қалдыңыздар. В общем айтқанда, 2 миллион 500 мың қайтады сіздерге. Еще не қайтады? Не, игроктардың опыт көтеретін, мә, не иә, сондай бірдеңе, опыт көтеретін қайтады болады бірге. Еще біршама плюсқа кіріп кетесіздер. Қараңыздар, тренировочный опыт 250 мың. Мен көрсетер едім дәл қазір сіздерге жасап, просто менде рынокта адам жоқ, көріп тұрғандарыңыздай. Мынау менің командам. Командамды таныстырып қояйын, достар, сіздерге. Міне, Нойер, Дэвис, Кимбаппе, Кимпеп, Кимпеп, тілім келмейді. Да со мной все нормально, просто я немножечко шалю. Болса, Лоурен, Серджи Роберто, Луис Густаво, Пелегрини, Алонсо, тағы да сондай бірдеңе адамдар. Пелегрини мен Алонсоны мен, достар, жаңа событиядан ұтып алдым. Міне, события кіреміз. Ай, кірші. События кіреміз, достар. Охота за сокровищами жаңадан басталды. Мен дәл осы жерде Пелегриниді ұттым. Менің келесі көзде отырған адамым Хосе Каллехон, шатаспасам, солай. Бүгін мен мынаны аламын, 75. И Хосе Каллехон, составқа қош келдің деймін. Міне, Пелегрини 92, қазір менде 100 ол. В общем, «поднять паруса» кіресіздер сіздер. Және бұл жерде сіздің кемеңіз тұрады. Міне, кеме, көріп тұрсыздар ғой, Мовизияның белгісінің қасында тұр кемеңіз. Олмен крестикке барасыздар. Міне, мыналармен басқарып барасыздар. И бұл жерде сіздерге подарка беріледі. Подаркадан адамдар шығады, опыт шығады, сондай навык көтеретін шығады, анау мынау сондайлар бар. Міне, сіздердің өтетін тапсырмаларыңыз: «Потопите корабль» дейді, «Защищайте корабль». Міне, айтпақшы, мен сіздерге картаны түсіндіруді ұмытып кетіппін. Картамен не істейміз? Қазір мен түсіндіремін барлығын. Сіз, мысалы, кемеңіз картаның бір шетінде, ал крестик бір шетінде болса, жол алыс та. Оны жүргіңіз келмейді, әрине, жол алыс болғандықтан. Сондықтан да картаны мынаны басасыздар, картаның суретін басып аласыздар, и все, кемеңіз крестик дәл үстінен шығады. Сосын барлығын алып аласыздар, өте оңай. Бұнда адамдарды алу оңай. Міне, прайм икона бар. Айтпақшы, прайм иконада қалай алатынын білмеймін, үш сокровищаны алу керек болатын болар. Қысқасынан, бәрін өтемін мен бүгін, крестикті аламын, тағы бір 10 миллион, 10 миллион жартысын құртамын. Бүгінгі видеода емес енді, былай видео түсірмеймін ол туралы, себебі менде память жетпей жатыр. Қысқасы, достар, осы менің айтқым келгені. Рынокқа кіресіз бірінші. Ой, интернет айырылып кетті, қазір, күте тұрыңыздар. Так, достар, кері қосылдық. Айып етпеңіздер, интернет ұстамай қалды. Біріншіден, сіздер мына рынокқа кіресіз, поискқа 80 жазасыз, цена дегенге кіреміз, выкуп дегеннің үстін басамыз. Осындай болып тұрады: 230 мың немесе 200 мың, өздеріңіз білесіздер. Осы адамдар шығады сіздерге, осы адамдарды сатып аласыздар да. И сатып алғаннан кейін кумирға кіріп, бір кумирді басып, барлығын салып жібересіздер. 11 игрок сіздерге біршама плюс, огромный плюс келеді. Бұл ақша жинаудың ең оңай тәсілі осы ойындағы. Біршама барынша түсіндірдім деп ойлаймын сіздерге, достар, барынша жеткіздім. Видеоны сала смело лайк басып, каналға тіркелеміз, достар. Егер осы әдісім біреуге көмектескен болса, комментарийға жазып кетіңіздер міндетті түрде, мен біліп отырайын кімге көмегін тигізгенін. Сіздермен бірге болған мен, Атырау KZ. Күндеріңіз жақсы өтсін, давайте. Блять, сука. Серьезно? Наши деньги. На, серьезно.